Оқашал. Көріскенше. Нехер ханым. Амансыз ба, мен Фетихпін. Мені Кенан мырза жібер. Білемін, ағам хабарласқан. Сен мен әуреге түсіп жүрер жайым жоқ, осында күт. Нехер ханым, бұл Кенан мырзаның бұйрығы, аулада күте тұруға рұқсат етіңіз. Фетихаға келісіп алайық. Сонда екеуміздің де көңіліміз орында болады. Бәрібір сені алдап соғамын ғой. Көлік жүргізушісі мен кішкентай ханым болған кейіп танытпай қояйықшы. Достым, қане тайып тұр, бұдан бұлай сені Нехер ханымның жанынан көрмейтін болайын. Мен таныдың ба? Сен бе? Әтеш Герман? Жарайсың. Бергел, жүр бері. Сен келгелі сөйлесудің мүмкіндігі болмады. Ал енді сөйлесе аламыз ба? Сөйлесейік. Атеш қалай? Оны көрмегенме талай жыл болды. Жағдайы жақсы ма? Жоқ. Ешкімнің де жағдайы мәз емес. Иә, ешкімнің жағдайы мәз емес. Білем. Ешкімнің де жағдайы оңып тұрған жоқ. Мұның бәрі менің кесірім. Мен кінәлімін. Негізі саған осыны айту үшін ұзақ жыл күттім. Ұзақ жыл. Кенанды біздің өмірімізге араластырған мен. Отбасым алып келген мен едім. Бәрің маған ескертіп райымнан қайтармақ болдыңдар. Бірақ мен ешкімге сенбедім. Сөздеріне құлақ аспадым. Ол менің отбасымды ойран етті. Бәріне қиянат жасады. Бәріне мен кінәлімін. Сен мені кешіре аласың ба? Маған кешірем дегеніңде жеткілікті. Кешіремін деш. Кешіремін де болды. Қараш, мен дәрі-сәрі күйдемін. Үйімде, жеке жайымда. Холдингте бәрі құрдымға кетті. Қирап қалды. Бәрі зардап шекті. Бәрі. Әлгі жеміре менің үйімді тозаққа айналдырды. Жеміреге қатысты дұрыс айтқан екенсің. Ескерткен болатынсың. Бірақ менің қолымнан келмеді. Мықты бола алмадым. Шамам жетпеді. Ағамды райынан қайтара алмадым. Ағамды қатты қиналып жүр. Әлгі жексірін әйел ағамның қыр соңынан қалар емес. Соның кесірінен бүкіл атахандар әулеті жаса тартып жатыр.
жатырсыңдар? Қонақ үйдің заттарын қайда апара жатырсыңдар? Сендерге айтып тұрмын ғой. Мырза, жауап беріңіз. Мұнда не болып жатыр? Заттарды қайда апара жатырсыңдар? Не істеп жатырсыңдар? Жауап беріңдер. Не істеп жатырсыңдар? Маған жауап беріңіз. Аднан мырза, мұнда не болып жатыр? Бөлік шықты, Жемре ханым. Бірдеңе істесеңізші, тоқтатыңыз мұнан. Ештеңе істей алмаймыз. Бұған жауапты адам кім? Сіз бе? Мырза, бұл жерде уәкілетті адам сіз бе? Иә, мен. Бері қараңызшы. Мехмет әмір ақша табатта қарызының бәрін өтейді. Күйеуім қазір шетелде, демеуші іздеп жүр. Бізге тағы да біраз уақыт беріңізші өтінемін. Бұл сот шешімі ханым, ештеңе істей алмаймын. Жауап берші, Мехмет әмір, жауап бер. Енді қайттым. Енді не істеймін? Не істеймін? Диванды алуымыз керек, ханым. Әрине. Алло, Жемре ханым? Алло, тыңдап тұрмын, Феза. Жемре ханым. Үйге полициядан адамдар келді. Көліктерді алып кетті. Басқа заттарды тасып бітірді. Құрып кеткір. Енді не істеймін? Алло. Алло. Енді не істеймін дегенес? Ақшаны оңды солды шашып ет. Ал енді елден ұялы қапты. Қарай көр. Атақандар әулетінің қандай күйге түскенін қарашы. Өкінішті, өте өкінішті. Қарай көр. Аналарға қараш. Араларынан қыл өтпестей дос боп қапты. Қарай көр. Наған қараш тағы да бәріне жағама айсып жүр. Істегенсіне қараш тағы да тілін табудың амалын ойластырып жүр. Қарай көр өздерін. Евсун, сен Бахардың келгенін жақтырмай қалдың ба? Оның қатысы не? Неге жақтырмайды екенмін, алла-алла. Бахар Стамбулға қайтпақ. Демалысқа осында қалсаңшы, сарғыз. Тәте, қайда барасың? Әже, неше түрлі әңгіме айтып ақыры қайтуға мәжбүрлеген екенсің. Тәте, кетпеші. Тәте, кетпеш. Нұранжан, екеміз жақсы демалдық қой, солай емес пе? Рахмет, мені жақсы қарсы алдың. Тәте, ертең менің туған күнім, тағы бір күн қоншы. Қызым, тәтеңнің мазасын ала берме. Онсыз да саған бола бір күнге қалды ғой. Бәлкім бір шаруалары бар шығар. Уәде берем, Стамбулда күнде кездесіп тұрамыз. Жарай ма? Қане, келе ғой, жан. Тәтес, сен Стамбулда күнде кездесіп тұрамыз деп ойлама. Өйткені біз біраз уақытқа дейін ол жаққа бармаймыз. Қараша айына дейін осында боларымыз анық, солай емес пе? Жалпы қысты да осында өткізсек пе деп жүрмін. Леевсумның жазық топтамасын ойлап табу үшін маған шабыт керек, сондықтан осында қаламын. Түсінікті. Қайтеміз енді. Көңіл күйің түсірме, жиі кеп тұрасың. Онда тұрған не бар? Бір сағаттық жол ғой. Жемре хабарласып жатыр. Оның не сұрайтын бір алла біледі. Ал енді тыңдаңдар. Тыңдап тұрмын, Жемре. Арда, өтінемін, бірдеңе істеші. Не болып жатыр, Жемре? Неге жылайсың? Несие берушілер сотқа берген екен, олар бәрін тәркілеп жатыр. Не деп тұрсың, Жемре? Бәрін тасып бітті. Жеке жайдағы қонақ үйдегі заттардың бәрін алып кетті. Мехмет әмірмен сөйлесе алмай қойдым. Арда, өтінемін, келші. Балам, не болды? Арда, не болып жатыр, айтсаңшы. Евсун, дереу Стамбулға қайтуымыз керек. Неге?
жеке жайдағы қонақ үйдегі заттардың бәрін тәркілеп жатыр екен. Бәрі бітті. Бұл жолы бәрі бітті. Не бітті, ене? Есіңді шиш. Не қылған адамсың өзің? Олай деме. Ол жеке жай үшін не істемедік десеңші. Тіпті жанымызды беруге дайын болдық қой. Қандай жағдайды бастан өткізбедік. Мен ол жеке жайдың әр бұрыш үшін жанымды берем. Кілемі, күйсандығы, жиһаз үшін. Ол жеке жай үйіндегі айналғанда қайта қалпына келтірдік. Олай болмайды. Ештеңе де біткен жоқ. Қайтеміз енді, Стамбулға қайтамыз. Ояндың ба? Қайырлы таң, Фетих. Созбаққа сала бермеске көшейін. Кенан Ерксан қайда? Білмеймін. Кенан Ерксан қайда деймін? Білмеймін. Кенан Ерксан қайда? Ұрмаш мені, бауырым, құлың болайын, бірақ мен ұрмаш. Мен білмеймін. Рас айтам. Ұлым болғың келе ме? Жарайды. Жақсы. Олай болса Кенан Ерксанның қайда екенін айт. Фетих жомары. Қане? Бауырым, соңғы рет ол тұрғылықты жерін ауыстырған болатын. Менің бар білетінім сол ғана. Ол қайда? Кенан Ерксан қайда? Ол Грекия аралында жүр. Тұратын жерін ылғи ауыстырады. Біресе Кассада, біресе Критте. Басқа ештеңе білмеймін. Қайда, Фетих, қайда? Ант етейін, білмеймін, бауырым. Жарайды. Мен білмейтін де шығарсың. Көрейік. Жиен қарындасы Нехер Кенан Ерксанның қайда екенін білем екен. Қоңырау шалып, сұрайық. Тыңдап тұрмын. Нехер, қалың қалай? Жақсы. Қарның ашты ма? Әлі тамақ ішкен жоқпын. Жақсы. Бір сағаттан кейін сен алып кетемін. Білмеймін тіпті. Әншейін таңға ішеміз ғой. Ойланатын несі бар? Сен мені кешкі асқа шақырып жатырсың ба, әлде біреуді ұрып жатырсың ба? Бұл не дыбыс? Айтсаңшы. Жоға, көшедегі қаңғыбастар ғой. Кейбіреулері біздің жақта жүреді, солар шығар. Сонымен шығамыз ба? Жақсы. Онда бір сағаттан кейін шығайық. Енді не болады, Фетих? Кенанның қайда екенін білмейсің ғой. Демек сенен пайда жоқ. Кенан Ерксанның айтқанының бәрі бұйрық. Мына құты саған таныс па? Шашып жіберсем саған ұнай ма? Меніңше ұнайтын сияқты. Ұнайды.
Солай ма? Ұнайды. Ұнайды. Өтінем, бауырым, олай істемеш. Өтінем, олай болмайды ғой. Қай жерінен бастайын? А? Бауырым, қажет жоқ. Әлде ешкілейін бе? Ішіңдегі арамдықтың бәрін жайып шығады. Бауырым, олай етпе. Ал сен дорықтаядың ба? А? Дорықтаядыңдар ма? Бауырым, аяушылықтан түші өтінем. Бақар да осылай шалынған. Бақар да осылай айғайлаған. Бауырым, менің балам бар. Кішкентай балам бар, олай етпеш, өтінемін. Немене? Сенің балаң бар ма? Ал менің балама жандарың ашыды ма? Менің баламды аядыңдар ма сендер? Бауырым, Сен дорукты аядың ба? Мынаны еш. бауырым, өтінем, бауырым. Өтінем, бауырым. Дорукты аядыңдар ма? Бақарға жандарың ашыды ма? Бақарға жандарың ашыды ма? Эвсон, мен осы жерден сып қалайын. Бақар. Тәтті ұйқыға бата ғой балапаным. Бәріне рахмет, Эвсон. Оны дегенім, мүлікті тәркелеу мәселесін шешемде саған соғым. Не ғой, ақша бар ма? Бір амалын табам. Берейін бе? Қинамаш, Эвсон. Сау боларда. Сен де аман бол. Сен келдің бе, қызым? Сен алар емеспін. Бәрін мұнтаздай қып жарқыратып қойыпсыңдар. Жағдайларың қалай? Қолдарыңа дерт бермесін. Сендер дәуреге салдым ғой. Жоға, қызым, әлшейін көмектесейік дедік. Отыр, қызым. Қане, отыр. Кездесу қалай өтті? Шаршадың ба? Қалай болды? Жиенімен таныстым. Өзі сондай сүйкімді, тәтті қыз екен. Алла, анасын қуанта берсін. Эвсонның дефилесі болғанда теледидардан көргенмін. Өзі сондай тәтті қыз екен. Тәтті қыз. Я, ол рас. Бахар, Зейнепті көрдің бе? Жағдай қалай екен? Көрдім. Жағдай өте жақсы. Қызымды қатты сағындым, қатты. Балама деген сағынышым күн санап барат, қызым. Мен білмейді ғой деймісіз Ғанимет әпке. Күнде жүрегім қанжылап оянып. Сәбиімнің иісін әлі ұмытқам жоқ. Нұранның да иісі сондай екен. Балалардың бәрінен жұмақтың иісі шығады, қызым. Жарайды, біз кетейік. Ал сен біраз дем алып ал. Шаршап келгені көрініп тұр. Қане. Тағы да көп рахмет. Қолыңа дерт бермесін. Білем, қазір мұны айтатын уақыт емес. Эвсон қайтып келді ғой. Қайтып келді. Бақар, мен не істерімді білмеймін. Не ақша, не жұмыс жоқ. Тіпті Эвсоннан басқа баратын адамым да қалмады. Содан көмек сұрасам деп ем. Бірақ білесің ғой, мен Арданың әке шешесін ажыратқан адаммын. Қалай қабылдайтын білмеймін. Шынымды айтсам, дәрменсіз күйдемін. Сечел, меніңше Эвсон көмектесе алады. Бірақ қазір өз шаруасы да бастан асады. Онымен ертең сөйлессеңізші. Жақсы. Қайырлы түн. Қане, дем алып ал, қызым. Сау бол. Жақсы. Сау бол, қызым. Тағы да көп рахмет. Сондай ыңғайсызданып тұрмын.
Фиген әпке. Барар жері басар тауым қалмады, Бахар. Қайда барарымды білмедім. Келгенің дұрыс болды, Фиген әпке. Қош келдің. Бәрі дұрыс па? Оны істеген кім? Бахар болғыз кім? Қайдан келді, оған не болған? Бұл менің Фиген әпкем, Синоптан келді. Сізді біреу ренжітті ме? Сізге не болды? Ол менің қырсоңымнан қалмай қойды, Бахар. Маза бермеді. Кім маза бермеді? Ол маған тыныштық бермеді, Бахар. Көмектесші, өтінемін. Әпке, тоқта. Тыныштық бермеді. Мұнда отыр. Тыныштық бермеді. Мұнда отыршы. Отыр. Қане жедел жәрдем шақырайық, Бахар. Полицияға хабарлас. Жоқ. Полицияға хабарламаңызшы, өтінемін. Өтінем. Қызым, сонда мұны істеген адам жазасыз қалсын дейсің бе? Қызым, хабарламаңызшы, полицияға керегі жоқ. Өтінем сізден. Жақсы, Ғанимет әпке, Сечел, сендер бара беріңдер. Көмек керек болса шақырамын. Жарай ма? Рахмет. Ұмытпа, бірден хабарлас. Жақсы, рахмет. Қатты ұрып тастапты. Қатты. Әпке, жүр үйге кірейік. Жүр. Көшшіні. Қане. Мен бір жаман нәрсе жасадым, Бахар. Жаман іс жасадым. Кірмегенсіңдер? Сені күттім. Жемірені көргім келмеді. Ол не қылған Жеміре тағы? Жеміре болған соң үйге кірмеп. Ол саған не істер дейсің? Сенің қасыңда ол кім еді? Эфсон. Тіпті арпінде алып кетіпті. Жарпын қайткелі жүр. Оны қайда апармақ, Алла сақтасын. Жарайды, басқасын алармыз. Жүр, кірейік. Мен бармай қойсам қайтеді. Ақмақ болмашы. Жүр. Ай, Эфсон ханым, қош келдіңіз. Келгенің жақсы болды ғой. Аллаға шүкір, олар бәрін алып кетті. Тоңазытқыш, теледидар бәрін әкетті. Сабыр ет енді. Бірінші рет емес қой. Қане, сен де кірене. Мен сені де алып кетті ме десем, әдетте екі үй қызметшісі болса біреуін алып кететін. Сені алып кетіп апаңды қалдырған екен деп қалыппын. Қош келдіңіз. Қош болды, Ғадила. Қиын жағдай болған екен. Олай болса, Нұранды жатқызыңызшы. Апа, сен жанжал шығарғалы тұрғанда ылғи мені ұйықтауға жібересің. Жаныма, ол үшін емес. Бүгін шаршаған шығар деп ойладым. Оның үстіне саған ертең бәрін егжей тек жел айтып берем ғой. Қалай шашын жылып қолына берген түгел айтамын. Көресің, осынан ештеңені жасырмайым. Шашын түбімен жыл, апа, түбімен. Жарай ма? Иә, жаным. Эфсон, менің көңілім алабұртып тұр. Сен енді олай істемеймін деп уәде берші. Төндіре бермеш, жарай ма? Бәрін реттеймін, уайымдама. Сен одан да барып, баланы ұйықтауға жатқыз. Ал мен кейінірек барамын. Нұранды тая жатқызады. Мен сені жалғыз тастағым келмейді. Сүйіктім. Олай етпе. Арда, ештең етпейді. Сен уайымдама. Бұл ерсі қылықтар көрсететін әйелдердің әдеттегі ұрысы ғой. Сен зиялы жан емессің бе? Бұған араласып қайтесің, жаным? Керегі жоқ. Өтінем. Эфсон. Жарайды. Жарайды, бәрін реттеймін, уайымдама. Мен ішімдегіні шығарып тастасам деймін. Біреуіміз баланың қасында болуымыз керек. Солай ғой, Арда. Әке, кетейік, әйтпесе бізге де тиіп кетіп жүрер. Жүр. Ой, Алла, не деген адамдар. Анасы да қадалған жерден қаналады. Қызды айтқаннан қайтпайды. Жүре ғой.
балам болған соң мақтап тұрған жоқпын. Бірақ оған жақсы тәрбие берген екен. Нағыз үлгі болатын бала. Қане, айта ғой. Нені алып кеткенін көрсет деймін. Қымбат нәрселердің бәрін алып кетті Эфсун ханым. Бәрін. Мәз саған. Күй сандықты алып кетіпті ғой. Менің қызым осы күй сандықпен ойнау керек еді. Мен ойнай алмасам да балам ойнауы тиіс еді. Бұл не сұмдығы? Күй сандықты қойыңыз, Эфсун ханым. Олар көліктердің бәрін алып кетті деймін. Көлігі құрып қалсын. Баламның күй сандығын алып кеткен несі? Білмеймін. Бірақ Жеміре ханның бөлмесіне миллиондаған ақшаның сөмкесі мен аяқ киімдері жатыр. Иә. Қазір оған аяқ киім мен сөмкені көрсетемін. Қазір жанын шығарамын. Жеміре! Ай, қазір қан төгіс болатын анық. Бәлкім оны біраз мазақ қылудың реті келер. Иә, мүмкін Күлия ханым бір кездер талай рет солай істегенсіз. Иә. Қыз! Есікті аш! Аш деймін! Кімге айтып тұрмын? Есікті аш! Аш деймін саған! Саған не керек? Мұнаның түріне қараш. Тура құрбақа сияқты. Ей, құрбақа сияқты неме, бер қара. Сен не? Әкем Мехмет әмірдің ақшасын оңды сол шашып ойыңа келгенін істеп жүрсің бе, а? Сенің нең кетті, Эфсун? Нең кетті? Нең кетті деген несі? Мұнысы қалай, а? Онсыз да біреудің ақшасын құлқыныңа құя бергенің жап-жасыл боп кетіпсің ғой. Тәуба Раббым, сен менің жеке жайымның шаңырағын ортасына түсірдің. Біз бос тұрған үйге кірдік қой. Сен соны түсінесің бе? Менің қатысым не? Қарыз боп қалған мен бекенмін? Қарай көрімін, онымен қоймай сұрайды. Сонда кім қарыз болды екен? Сонша ақша қарыздар болған кім? Мына бетбаққа қараңдаршы. Мынаның бәрін менің Мехмет әмір әкемнің ақшасын алдың емес пе? Не істеп жатырсың? Осының бәрін соның ақшасын алмадың ба? Бері әкел бәрін. Бері қарай қыз. Біз саған не дедік? Әкемнің тақырға отыруға аз қалғанын айттық емес пе? Қар жағынан қиындық туып жатыр деп айтпап едік, ал сен түкке тұрмайтын шүберектерді алып тастапсың. Ей қыз, сенде ұят бар ма өзі? Менің әкемнің ақшасын шашқанға ұялмайсың ба? Енемнің ағасының бар ақшасын шаштың ғой. Мехмет әмір әкем ақшасы қайда кетіп жатқанын қараш. Сөмкеме тиме. Мынасы несі? Ақшасын қайда жұмсап жатқанын қараш. О, сөмке 7.000. О, аяқ киім 6.000. Ха? Хей. Қара, кешкі ас 900. Белдік 7.000 лира. Ей қыз, сен кімсің өзі? Сен кімсің? Кеше ғана шағын автобустың жүргізушісіне мені көпірдің ортасына келгенде түсіріп кетіп жүрмеш деп жалынып жүрдің емес пе? Осы уақытқа дейін тауықтың етінен дөнер жеп жүрген қыз емес пе едің? Телефоныма бірлік салып берші деп жалынып жүргенсің. Таксиге отыру үшін көшеде көлік тоқтатып жүрген қыз емессің бе? Қайшы бар ма? Немесе қайшы сияқты бірдеңе бар ма өзі? Эфсун, сен қаласың болды, қайшы тауып беремін. Әрине қайшы пышақ. Ондайға келгенде Күлия ханым нағыз шебер ғой. Белбеуге 8.000. Міне жаным. Қазір нені қиып тастасаң да, бәрі біздің игілігімізге болсын, біздің отбасымыз үшін қайырлы болсын. Рахмет ене. Бері қара. Тағы да менің Мехмет әмір әкемнің ақшасын қайдағы бір ұсақ түйек заттарға жұмсайтын болсаң, сенің теріңнен сөмке тігемін де, базарға апарып 10 лираға сатып жіберемін. Ант етейін, сенің құның сонша ғана. Осыны біліп қой, түсіндің бе мені? Оның құны ондайда болмайтын сияқты. Бірақ өзің біл. Мехмет әмір келген соң осының бәріне жауап бересіңдер. Көресіні көрсетемін сендерге. Ал банкрот болды қыз, банкрот. Сен не қиялмен өмір сүресің бе? Немені түсінбейсің бе? Ағамның қазір қайда жүргенде белгісіз. Бәлкім Ресейде Калинка биін билеп жүрген шығар, ешкім білмейді. Мүмкін қайтып келмейтін де шығар. Сондықтан киім-кешегіңді жинада, Америкадағы ұлыңа бар. Жақсы ана бол, өміріңді өзгерт. Әлде көшедегі такси жүргізушілерін айғайлап шақырасың ба? Онда менің шаруам жоқ. Эфсун, өтінем олай деме. Ағам қайтып келеді. Қайтып келеді. Орай келген соң айтып жатқаным ғой. Ең басты нәрсені ұмытып барады екем ғой. Бер қара, сен қыз. Бұл үйде бір ғана қожайын бар. Ол Күлия Атахан. Ұқтың ба мені? Бұдан кейін Күлия Атаханға ауыр сөз айтып, болмашы бір жағымсыз қылығыңмен Күлия Атаханды ренжітер болсаң, ғаламтордың жұлдызын айналдырамын. Жеміре. Көр де тұр, түсіндің бе мені?
Ұқтың ба мені? Ғаламтордың жұлдызын айналдырамын. Түсіндің бе мені, Жеміре? Түсіндің бе деймін? Оңбақан. Жүрене. Бұл ісің үшін жауап берерсің, әлі Эфсун. Эфсун. Рахмет. Оқас жоқ. Менің қолдауыма қашанда сенім артуыңа болады. Әрдайым маған сенім арт. Эфсун, сіздің мұнда қайт келгеніңізге сондай қуаныштымын. Несіне ыршиясың, қыз? Бар, менің балама бал қосылған сүт дайындап бер. Бар. Жарайды, қазір. Қарай көрі мұны. Немене? Нағыз толып кеткен бөзі. Әдила, ертең Нұраның туған күні. Керемет мереке ұйымдастырсам деймін. Бәрі ойдағыдай өтетін болсын, жақсылап жұмыс істеңдер. Жақсы ма? Жарайды, қызым. Қылығың үшін кек алармын, Эфсун. Қалай жаза тартатыныңды білемін. Фиген әпке, дәуірсің бе? Рахмет. Бахар, мен аяқ астынан келдім ғой. Сені ыңғайсыз жағдайға қалдырдым. Енді саған масыл болатын түрім бар. Кешірім сұраймын. Мен ертең кетем. Әпке. Мен ертең кетемін. Әпке, енді мұндайды естімейтін болайын. Өтінем. Мұнда бірге тұрамыз. Жалғыз өзім не істейді екенмін. Енді Синопқа баруыңа рұқсат етпеймін. Ол жағын ойлай берме. Одан да мұны кім істегенін айт. Сейфи. Синопта сондай бір адам бар. Вокзалда қасыма кеп жанжал шығарып еді ғой. Мұны істеген сол. Жер, саған лимонад алып берем. Біраз отырып сенің жалақың жайлы сөйлесек. Ал мен жұмысың туралы айтып берем. Керек жоқ. Алланың жазасы менен аулақ жүр. Кет, былай жолма маған. Кет. Не боп жатыр? Еген, сенің кім екеніңді бүкіл Синоп білет. Бәрібір жалғыз жүрген жерінен ұстап аламын. Оқтың ба? Әлгі Сейфи деген күйеуімнің серіктесі болған. Бәрі менің күйеуімнің кесірі. Мені мұндай жағдайға жеткізген сол. Үнемі қызғанып таяқтың астына алатын. Мен тіпті басымды көтер алмадым. Күнде ішіп кеп мені сабаумен болды. Сейфидің сол кезде маған көзі түскен. Сен кетіп қалған соң, талай рет ізімнен қалмай аңдумен болды. Бұлай істеме деп өтінгенмін. Олай етпе, Сейфи дедім. Жалынып, жалбарындым. Бірақ ол тыңдаған жоқ. Ауру адам екен. Адамша өтініп сұрадым. Түсінбеді. Бірді кешке таман менің үйіме келді. Өзі ішіп алған. Білесің бе? Кет деймін. Өтінем Аш есікті, аш! Аш дедім! Кет бұл жерден. Кет. Сейфи, Құдай үшін. Сейфи, Құдай үшін жалынамын. Кет деймін саған. Құдай үшін. Менің алдымда өтірік көлгірсіме қой. Менің алдымда өтірік істеме. Сосын ол мені ұра бастады. Ұрмауын өтіндім. Жалынып, жалбарындым. Бірақ ол сөзіме құлақ аспады. Мені тыңдағанда жоқ. Сосын не болды? Сосын мен оны итеріп қалдым. Ол құлап түсіп есінен танып қалды. Содан кейін
Пештің жанында жатқан таяқты алдым да ұра бастадым. Арқасынан ұрдым. Есін жиды ма? Жоқ, одайым мас болған. Есін білмеген күй жата берді. Ал өзім бірден қашып кеттім. Демек, жақсылап ұрған екенсің ғой. Солай ма? Жақсылап ұрған сияқтымын, Бахар. Әпке, демек ол әлде осында кеп бәле шығаруы мүмкін. Онда не істейміз? Таяқ табамызды ұрып тастаймыз. Немене, ылғи бізді ұра бере ме? Сен уайымдама. Уайымдай берме. Бахар, сен Әтешпен кездесуің керек еді ғой. Сонымен жаңалық бар ма? Бар, әпке. Ол басқа біреуді тауып алыпты. Рас айтасың ба? Оны да ұрып тастасақ қайтеді. Ұрамыз, әпке. Бүкіл сүйегін сындырамыз. Сындырамыз. Әлгі адам қайда? Келді. Біз кешкі асқа бармаушы ма едік? Көлігіңді жөндетем деп көп ақша жұмсадым. Сондықтан ақша үнемдеп үйде тамақтанайық деп шештім. Болмай ма? Қалай? Өзің ұятсыз әрі сараң адам екенсің. Жарайды, солай-ақ болсын. Үй шашылып жатыр, кешір. Енді ғана көшіп келіп ем. Бәрін басқа шағып жасамақ ем. Әлі уақытым болмай жатыр. Еш қиындық жоқ. Мынаны мен алайын. Ал сен отыра бер. Шараптан ішеміз бе? Ішейік. Далада күзетші тұр еді ғой. Сені қалай жібере салды? Мен ешкімді көрмедім. Немене? Қашып кеткен бе? Саған шыдай алмай кеткен ғой. Орай келсе сөздеріме жармасып аласың. Ағам қатты ашуланатын болды. Ағаңды тіріде жерге көмермін. Бірдеңе дедің бе? Ағаң неге саған күзетші жалдап қойған? Немене, дұшпандарың бар ма? Солай ма? Сен не істеп тұрсың? Аға, бөлмің жанына бір көлік қалдырып кетті, есігі жабық тұр. Ал ішінде бір адам бар. Ол не көлік? Білмеймін, саперлер тексеріп жатыр. Әлгі адамның жағдайы мүшкіл, әбден ұрып соққан. Некер,
Сен мені қылмыс үстінде ұстадың ғой. Меніңше бірден полицияға хабарласуым керек. Мен бокал іздеп жүргем. Мынау жарай ма? Жарайды әрине. Ағаңа күзетшінің қашып кеткенін айттың ба? Жоқ, әлі қоңырау шалмадым. Енді біраз нәрсе айтып, ұрсып тастайтын болды. Онымен кейін сөйлесермін. Әлгі күзетшіге жаным ашиды. Қазір қандай жағдайда екенін кім білсін. Сенен қашып кету үшін қайда жасырынып қалғанын Құдай біледі. Иә, ағам тау болса сазайын беретін болды. Иә, сазайын береді. Меніңше де солай. Фильмді қазақ тіліне аударып дыбыстаған Астана телеарнасы.